Бірінші Роза Нұрахметовна, сізге рахмет. Мәдениет Асанбековичтің сөзін жерге тастамай деген сияқты. Қайнағаңызбен, жездеңізбен ақылдасып, бізге осындай әдемі дастархан жайып отырсыз. Роза Нұрахметовнаның округі 6-шы емес, 7-ші бізде ауданда. Иә, 7-ші округ болады. Өйткені оны біз енді мен жат проблем басынан келе жатырмыз сезінемін деген сияқты. Енді рахмет, бізден үлкен сәлем айтыңыз ол кісіге. Мен қайталанып айтып қояйын, жаңа Әлібек аға да айтты ғой, басынан бастап ол кісі бізге көмек көрсетіп сөйтіп келе жатыр. Мына конференцияның сәтті өткеніне, осындай жетістікке жеткеніміз ол әрине Мәдениет ағамыздың и сіздердің жұмыстарыңыздың нәтижесі. Фатима, білесіздер ғой, адам қаншама енді ақылды болсын, білімді болсын, тағы да басқа қасиеттер, бірақ оның жанында сол кісіні қолдап қоршап бірге жүретін ұжым керек. И осыны біздің қазіргі Наурызбай ауданы бүкіл Алматыға дүркіреп, қай салада болса да бірінші орын алып, екінші орын жоқ қой деймін. Бізге хор болсын, любой мероприятие болсын, қалай первый қида Наурызбайский районда гран-при бірінші орын, это все сіздердің барша заслуга. Сәуленім ақтайын деген ғой, сәуленім. Мәдениет Асанбековичтің сіздің қасыңызда тұрып міне. Молодец! Секретарь болып, бәрі жұмыстарын грамотно атқарып, бәрі сіздің қасыңызда, бәрі қайғы барса да сіздің қасыңызда жәрдем беріп, сіз босамаңыз, бұл келмей қалсаңыз, сәуле өзі соны тапсырып келеді. Саған сізге рахмет, сәулешке. Денсаулық болсын саған. Осылай бірге болып жұмыс істей берейік. Рахмет. 16 жылдан бастап осы қорды ұйымдастырған Мырзагүл Садыкова, сонда бірінші ашқан жаңағы тәуелсіздікті бастап елдің алдына шыққан сол сайыскасыға мен болдым. Жаңа сіздерге тағы бір бөлім айтып өттім ғой. Отбасыларың алла тағала береке берсін, бала шағаларыңыздың қызығын көріңіздер. Мен мынаны өліп тұрсам да уже шөбере сүйіп отырған адаммын, он шақты шөберем бар, аллаға тәуба. Сондықтан жақсылардың жолын беріп, отанымыз аман болып, аспанымыз көк, күніміз жарқырап, сіз өзіңіз таусылмай осындайда сыйлы, құрметті, жақсы адамдар болай. Сіздерге осы отырғандарыңызға көп-көп биік-биік өмір мен ұзақ өмір тілеймін. Аман сау болыңыздар. Хотите песню спою? Баянистка. Баяның бар ма, жоқ па? А то сақамай ма кішкене? Аяға тұрсаңыздаршы әзірге. Майса ала
Kermet, os kengayıp bir jarahattanıp kaldık. Rahmet mine bugünkü os otursunuzga. Al endi mine tağda özünüzün artistlerimizge arasından bir tağda bir tağda bir söz bereyik. Söyleyin degen kişiler kana. Yer sizden de kana kaysılarınız şabıttarın gelip tur kana aytıp beriñizdir kana. Bir jaqsı söz. Anda PlayStation. Rasında aramızda eki muzikant bar. Biri osı kollektivimizde ne ansamblimiz basqarıp jürgen Gül Zayıf bar. Одан кейін мына арамызда ансамбліміздің аппаратураларын, микрофондарын қосып алып, одан кейін өзі де қосылып бізге баян тартып, аккордеон тартып сөйлеген екі азаматқа сөз бер, содан кейін бір ән айтқызса. Қалай қарайсыздар? Ха, бәрекет, келіңіз, сөздер. Әлібек, келе ғой. Соныңды ала кел, ала кел, бері қарай. Жан-жағымызға қарасақ керемет тамаша табиғат. Қазағымыздың табиғаты жері неткен байтақ, неткен көркем, неткен әсем. Осы әсем табиғаттың аясына осындай тамаша жерге кеп, осындай мерекелік отырысты ұйымдастырып жатқан адамдарға мыңдар алғыс. Барлықтарыңызға денсаулық тілейміз. Осындай жарқын жақсы күндерді жолға берейік. Әрине сіздерге қызмет көрсетуге біз ешқашан шаршамаймыз. Біздің адамдар жанып жайнап отырады. Өздерінің шаршағандарын бәрін ұмытып кетеді. Халықтың алдына шыққанда бұлар ерекше бір ләззат алады содан. Небір бұл енді халықтың алдында тұрғанда бір өлең айтып шығып әдемі көрінгеннің өзі бір ақ сәт, ал оған дейін ол қанша сатыдан өтеді, қанша күрделі дүниелердің бәрін басып өтеді, қиыншылықтардан өтеді. Соның бәрін сіздер енді кейбіреу біледі, кейбір адамдар білмейді, өте көп қиыншылықтар болады, эмоциялар болады. Соның бәрін жеңіп сіздерге ең тәуірін, ең жақсысын ғана көрсетіп жатады. Сондықтан барлықтарыңызға көп көп рахмет. Осындай мерекелі күндеріміз көбейе берсін. Наурызбай жасасын. Өмірде көрген тәжірибелеріңіз мол соққы сіздердің. Сіздер алдарыңызда көп сөйлеу маған енді керек емес сияқты. Керісінше мынау бір жақсы ән орындап берейін шамам келгенше эстрада жандарына қабылдаңыздар. Oh,
Allah'a